Күн достар, біз бүгін «Красотка на всю голову» деген киноны айтатын боламыз. Бұл кино адамның, бүкіл адамдардың самооценкасы, ой өрісі туралы баяндайтын фильм. Маған өте қатты ұнады. Бұл жерде басты рөлде Рене деген қыз, шамалы денесі шымырлау, томпақтау қыз. Ол өзінің дене бітіміне ешқашан көңілі толмайды. Үнемі әдемі болсам екен, арық болсам екен, тіпті арық қыздарды көрсе осындай болсам екен деп үнемі қызығып жүретін болады. Жұмыста да және достарының қасында да, тіпті көшеде де үнемі андай ұрыс керіс және андай жолы болмай, үнемі андай адамдардың сөзіне қалып жүреді. Бір күні оның екі достары болады. Екі достарымен, подругаларымен үнемі қыдырып, және андай боянып, сыланып, басқа қыздарға үнемі еліктеп жүреді. Және бұл жерде айтылатын нәрсе, Рене спорт залға үнемі барады, спорт залда үнемі құлап, сүрініп, және аяғы үлкен болғандықтан үнемі оның аяғындағы размер табыла бермейді. Сөйтіп үнемі күлкіге қалып жүреді. Бір күні үйде теледидар көріп отырып, бір кішкене баланың тиын салғанда, тиын лақтырғанда арманы орындалатын бейнесін көріп қалады, кинода көріп қалады. Сөйтіп өзі де тиынды далаға жүгіріп шығып, дәл сол сәтте жаңбыр жауып тұрған. Тиын лақтырып, мен әдемі қызға айналсам, әдемі болып кетсем деген арман айтады. Сөйтіп бөлмесіне жүгіріп кіріп, ұйықтап қалады. Азанда тұрып айнаға қараса, сол баяғы кейпі екен. Келесі күні тағы да спорт залға жазылып, спорт залға барғысы келеді, арықтағысы келеді. Сол сәтте басын қатты жарақаттап алып, есінен айырылып қалады. Бірақ ол өзін баяғыдай емес, өте әдемі болып, өте сұлу болып тұрғанын, фигурасы өте әдемі болып тұрғанын айнаға қарағанда сезеді. Оның миына сонда сигнал барады. Одан кейін Рене өзінің ең басты арманы болады. Косметика сататын модельдердің үлкен орталығы болады. Ол жерде Эвери Клэр деген косметика шығаратын бастық болады, әдемі қыз Эвери Клэр деген. Сол жаққа өзінің түйіндемесін тастап кетеді жұмысқа орналасуға. Одан кейін жұмысқа орналасуға барады. Одан кейін сөйтіп оның батылдығына, оның сөйлегеніне, өзінің самооценкасына, өзінің өз-өзіне деген сенімділігіне қайран қалып, оны жұмысқа алады. Кейін ол көзге көрініп, адамдардың алдында анық, тіпті әдемі қыздардың алдында да өзін жақсы ұстайды. Әдемі фигурасы әдемі қыздардың өздері де оған таңырқап қызығушылық танытып жүреді. Кейін бір күні дүкенге келіп бір жігітпен танысады. Ол жігіт негізі бұл қызбен танысу ойында жоқтығын аяқ астынан қыздың өзі оған сөзге айналдырып сөйлеп кетеді. Клиент алдында сіздің номеріңіз қандай деп Клэрге айтқанда, Ренеге айтқанда, ол жігіт, ол Рене оны менің номерімді сұрап тұр деп ойлап, мен сіздің номеріңізді алып қалайын деп алып қалады. Ал ана жігіт таңырқап өзінің номерін беріп жібереді. Кейін ол қыз өзі ана жігітпен өзі звондайды, жігітпен танысады. Ана екеуі бірге клубқа барады. Клубқа барғанда енді ол жерде күшті нәрсе болады. Клубтың ішінде қыздардың фигурасы, би билеу фигурасы түріне байланысты жарыс болып жатыр екен. Сол жерде Рене де өзі енді ойлап жүр ғой, менің фигурамда, түрімде сұлумын, соскамын деп. Сөйтіп ол Рене, ана жігіт, енді жұрттың бәрі біледі оның қандай екенін, томпақ екенін, аяқ қолы балғадай екенін, бірақ ол Рене өзі ана басына соққы алғаннан кейін өзі сұлумын деп ойлап жүр. Кейін сол жерде көптеген қыздардың атын атап шақырып, 9 қыз келеді. 10-шы болып Рене келеді. Сол жерде бәрі Рененің 9 қыздың бәрі арық, сұлу, сымбатты болады. Ең соңында Рененің өзі шығады. Рене ол өзі ойлап тұрған жоқ, мен ондаймын деп, ана жерде тақылдап, билеп, ана жердің адамдардың барлығын кәдімгі шоқ қылады ғой. Аналардың барлығы күліп, риза болып отырады. Жігіт те басында сеніңкіремей, ойбай ұят болды ғой деп отқанда, ең соңында ана қызға күнде ғашық бола бастайды. Сөйтіп сенімділігіне ғашық болып, одан кейін сөйтіп арада біраз уақыт өтеді. Одан кейін Рене өзінің достармен кездесуге келеді. Рене өзінің достарына кездесуге келгенде көздерін жұмыңдар, мен қандай болып тұрмын деп өзінің бейнесін салыстырады. Ол өзі сұлумын деп өзгердім деп ойлайды, бірақ оның достар, қыздар, подругалары ол көріп байқап тұр еді. Сөйтіп ештеңе демей, көңіл үшін ол кезде де оның самооценкасы топ еді Рененің. Сөйтіп ол қыздарға да анау нәрсе айтып, шамалы ақыл айтып, бүйту керек, сөйту керек деп. Ол подругалары, ол Рененің достары таңырқап, Рене өзі не болып кеткен деп таңырқап қалады. Кейін ол Рене жұмыста жүрген кезінде, ресепшн жұмысқа тұрады ғой, одан кейін өзі шай тасып, кофе тасып, бастықтармен сөйтіп жүреді. Кейін
бастықтардың ортасында не бір нәрсе болып жатады, жиналыс, сол кезде әрине аяқ астынан кіріп өзінің ойын айтып жұрттарды таң қалдырады. Тіпті бастықтарының өзі Эвери Клэр өзі таң қалып оны қасына алып жақын тартады, тіпті оны одан да биік жоғары лауазымға тағайындалады. Кейін Эвери өзінің мамасымен таныстырады. Сөйтіп жүргенде ол Эверидің өзінің жігіті жаңағы кімге ғашық болып қалады, Ренеге ғашық болып қалады. Ол Рененің өзі түсінбейді. Кейін самолетке отырып басқа елдерге барып жұмыс жасау барысында болады. Ең соңында осы Клэрдің мамасына және үлкен бір шоу болып жатады. Сол шоуға дайындық үстінде қонақ үйге орналасады. Сол қонақ үйде аяқ астынан душқа кіріп, басынан соққы алып, сол баяғы өзінің қалпына түседі. Айнаға қараса, сол баяғы томпақ күйі, мен неге осындай болып кеттім, неге мен деп жылай бастайды, ешкімнің көзіне көрінбейді. Бір кезде, сол кезде өзі бастықтары осы Рененің сөйлейтін кезі еді. Ренені қайта шақырады, ол келмейді. Ең соңында Рененің өзі шығып баяндайды, барынша айтады. Сөйтіп Рене өзінің екі жақта фотосын қояды. Бір жағында баяғы семіз кезі, екінші жағында да сол өзі енді арықпын деп ойлап жүрді ғой, ол екінші жағында да семіз кезі фотосы. Бүкіл ел қарап тұрады. Ол өзі түсіндіріп айтып жатады, мен осы уақытқа дейін осы қызбен жұмыс істедіңіздер, енді кейін осындай қызбын деп ше. Бірақ енді екі фотода да бір адам ғой, дәл сол фигурасы да сол. Сөйтіп артқа қарап қалса, Рененің өзі таң қалады. Сонда менің өзімнің ой өрісімнің сондай болғаны, самооценкамның төмендігі деп ана жерде адамдардың барлығына сөз сөйлеп, таңырқап, толық қыздың өзін өзі әдемі емес деп жүрген қыздардың өзі негізі сұлу. Ол адамның өзінің ойы. Ол өзі қалай ойласа, мен сұлу емеспін, мен ақымақпын деп ойласа адам, ол солай адамдарға сөйтіп көрінеді деп біраз әңгіме айтады. Одан кейін сол әдемі шоудан жақсы аяқтап шығады, барлығы риза болып қол шапалақтайды. Одан кейін жігітіне барады, жігітіне барлығын мойындауға келеді. Сөйтіп келсе, ол жігіттің өзі айтады, мен сені осы қалпыңда да қатты жақсы көремін деп. Бұл қыздың киносы аяқталады. Өте қызықты кино, жақсы баяндадым деп ойлаймын. Дәл осындай қызықты кинолар көргілеріңіз келсе, маған жазылып, лайк басып қойыңыздар. Сау болыңыздар.